Bana anlatın akıl mı senen biri biri aldanmakmış. Ansızın umutuslu gece açıp uzaklaşılacak kulpten anlıyorsun da. Sabahlarında yapraklar sular yerken sen de işte budur aşk. İstersen yak, savur, dağız beni yalara. Hal butun durun yolun seninde. Ben yazdım seni diye yaranma. İstersen yak, acı kanat beni parçala. Özüm belki yok senin elinde. Sen de kunci yap, olmaz bana. Assalamu alaikum ağayın. Xabar arnasının tikelay efirinde uyqum kelmeydi. Bugün hazırız. Energetik olarak dolmadı mı? Nasılsın desin bak? Nasılsın? Jöle jasılmın. Jasılsız ba? Nasılsınız? Jasılsız eken. Bir kız köstəyim ba? Bağlığımız o şerge nazar aударamız. Jan tur qoy. Жан турма? Оху, сек кетті ғой кәдімгідей. Бағана істемей тұрған сияқты еді. Жақсы, қалдарың қалай? Аман есен, бүгін күндерің қалай өтті? Жақсы, бәрі жаңа сөйлестік қой осының алдында ана жерде. Бәрі жақсы. Эфир үшін сөйлесіп қояйық енді. Түркше әннен бастадық қой енді. Зарина түркше Аманды асып жатыр. Көрсетіп жатыр да енді Аманды. Ой, түркше білетін. Жалпы халықаралық деңгейге кетіп баратқан сияқты біздің бағдарлама. Қалай ойлайсыңдар? Жаман емеспіз негізі. Ақыры халықаралық деңгейге кетіп баратыр екенбіз. Халықаралық деңгейдегі бір жаңалықтар айтайын. Мына біздің көршілес Өзбекстанның... Не деген халықаралық жаңалық мынау айтылады? Өзбекстан. Қашқадария облысында. Иә. Дашт Қызыл Қыштағы, яғни ауылында. Қышлақта ма? Қышлағының, е, ауылының медбекесі 15 жасынан бастап медбеке болып қызмет атқарған. Сөйтетті енді жасы ұлғайған сайын, ол бір қызығы науқастар шақырса, вызовқа есекпен барады екен. Міне. Жақсы. Назар аударсаңыздар болады. Міне, өйтіп барады да. Науқасты алып кетуге тура келсе, мысалы, тура келсе, онда мінгестіріп алады да. Жақсы. Енді соны көрген Өзбекстан Республикасының билігі бірден байқайды ғой ондайды. Назардан тыс қалмау керек. Холбика Бабакулованы мына медбикенің есімі Халбике ғой. Екінші дәрежелі саламатлик орденімен марапаттаған екен. Құттықтаймыз әдемі. Жақсы, саламатлық деген жақсы ғой. Енді ол науқастарға орденмен барады десеш. Ешекпен емес па? Ана ешек уже ана орден таққан үстінде адам отырғаннан кейін дауысы да өзгеретін сияқты андай. И а деп ақырмайды ше андай. Уи-уи-у деп ақырмайды. Просто идея. Құрметті көрермен, бізде білесіздер, өздеріңіз бізде тікелей эфир. Астында біздің номер телефонымыз көрсетулі, соған байланыссаңыздар болады. Бізде керемет сыйлықтар бар айтпақшы. Иә, жақсы сұрақ қойғандарға. Ең керемет сұрақ қойғандарға мынандай сыйлығымыз бар. Ерекше сұрақ болғандарға. Сонда хабарласыңыздар, белсенді болыңыздар. Және тағы бір ақпарат айтып өтейін. Біздің бағдарламамыз тікелей эфирде сағат 11-де жұмысын бастайды. Түнгі және 12-де дейін болады. 0000. Демек, білесіздер енді сағат 12-де біздің дәстүрге айналып кеткен азаматтар өздерінің таныс тумаларын, туған күн иелерін туған күнімен құттықтайды. Сондықтан сіздер де сағат 12-де біздің эфирге хабарласып, өздеріңіздің жақындарыңызды туған күнімен құттықтау мүмкіндіктеріңіз бар. Мүмкіндіктеріңізді жіберіп алмаңыздар. Бізде де бүгін бір кісіні құттықтаймыз. Иә, ол кісі отыру жерде деп қойды. Жасылсын. Енді мынау мен халықаралық дәрежеде өтіп жатқаннан кейін өзімде халықаралық деңгейде отырмын. Костюмің да сондай халықаралық деңгейде. Кішкене өстіп қудыртып алдым. Енді мына ақыры халықаралық деңгей екенбіз. Халықаралық деңгейдегі қонақ шақыртып қойдым. Бүгін студиямызда сонау Түркиядан қонақ келіп отыр. Стамбулдан. Ана Али Капитан деген сериалды білесіздер ма? Біледі ғой бәрі. Иә. Сонда ана күйеуін тартып алатын актриса бар ғой. Білесіздер ғой? Мен үйдегілерден сұрай, үйде ауылда көрмейтін бар. Мен ол кісі сериалды көрмеймін. Сонымен Түркиядан келіп отырған біздің актриса Вильма Элле. Қарсы алыңыздар. Ha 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 ha.
қасыңызда. Sit down please. Sit down please. Және де біз енді Vilma Elis'ten бөлек көріп отырсыздар, Vilma Elis жалпы түрік елінің күйеу баласы деп неге келіп отыр деп. Аудармашы Алмат Игенбаевпен келіп отыр. Әлеке, қош келдіңіз. Сіз бізге қазір аударып отырасыз. Біздің сұхбатымыз қазақша ағылшынша жүріп отыратын болады, иә? They were introducing myself. Vilma Elis. I'll be interpreter. Oy, kom kalmide. Kalmide. Siz de görgende bär uyuqtamaydı. Vilma, hoş geldiniz. Bir botsa da. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Selam Kazakhstan. My first time here. So happy. Astana'ga Kazakhstan'ga alğaş keluwim deydi. Thank you for having me. Sizge unap jatırma. Qanday köngül küyde qalıptastırdı bul qala? Do you like, do you enjoy, what kind of mood do you feel? Oh, I think it's so modern and the city is just vibrating. I had this amazing food today, Kazakh food, meats and horse meat and many, many great things, so I love it. Тамаша, әрбір өткізген сәтімен рахат алып, тіпті жылқының етіне дейін дәмін көріп, көрген нәрсенің бәрінен таң қалып жатырмын. Жылқының еті қалай екен? Бұрын жеп көріп пеңіз. Another one? Have you tried before? You know, everybody here eats it, so I wanted to try it, and I liked it. And then I was missing also this tower, barricade tower. Now what is it like in the middle of the Baytelek? Baytelek tower. Uh-huh. It's amazing. So I can't wait for the Nevruz festival tomorrow to see all the creme de la creme, the Kazakh movie industry. Mm-hmm. Жылқының етін мен де көргім келді, сондықтан оның дәмін көрдім. Ерте ең биік ғимараттардың бірі көзіме түскен бәйтерек ке бар көрдім. Ертең сол жерде болатын жаңағы бәйгенің негізгі салтанатына күте-күте барым келеді. Жақсы. Енді бірден Вильмаға сұрағым бар менің. Негізі біздің қонағымыз Германияда дүниеге келген. Түркияда танымалдылыққа қалай қол жеткіздіңіз? Мен білуімше көп деген енді тарихты білеміз ғой. Көпшілік кезінде Германия қоныс аударған. Мысалы, біраз актрисалар сол елден келеді. Үлкен спортшылар да сол жақтан келеді. Түркияда қалай қол жеткіздіңіз? People, sportsmen, artists become from Germany. So we definitely want to hear your success story. So when I was 4 years old, I wanted to be an actress already. And then I did all these courses. And then in 2010, I got the offer for Öyle Bir Geçer Zaman Ki. And I did it. And it was successful. Successful in 70 countries. And after that, I kept doing serious movies. And actually, I'm in a Netflix series. Бұл фильм танымал бола бастап 70 елде көрсетілгендіктен, одан кейін маған деген қызығушылық артып, қазір Netflix-тің сериалдарына түсуге деген ұсыныстар түсіп жатыр. Негізі Түркия елі өте сериалдарға бай мемлекет қой енді. Сіз қай сериалмен көзге түстіңіз? Бағыңызды жаққан. We all know that Turkey is the homeland of the series and a lot of different projects. Which one was linked to your specifically your success? Yes, the Turkish TV series, they're really known, you know, sometimes in America they know me from, you know, Chile, Argentina, from different countries all over the world, so that's really great. And I agreed, you know, and I think now it's wonderful that there might be some co-productions between Kazakhstan and Turkey as well. Mm. And hopefully we'll do it all together and we'll be in it. Әрине, көптеген елдерде де мен танымал актриса ретінде білесіздер, мен Америкада, Чилиде, Аргентина, басқа елдерде де проектілерге қатысамын. Менің білуімше, жақын болашақта Қазақстанмен біріккен жоспарлар болуы мүмкін. Жақсы. Which project specifically? Yes, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Filinta, Yeter. Осы фильмдер. A new series, it's called Kizil Elma. It will be on TRT Digital. Сериалы. So that's exciting. And yeah, many projects, like movies also. Көптеген фильмдер, көркем фильмдер, сол жерге әртіс ретінде қатысқан. Yes. Бір сұрақ, Барби деген кукла сізге қарап жасалған ба? Is the Barbie was created just like depending on your forms and shapes. Oh, thank you so much. Thank you, that's so nice. Thank you, I appreciate it. Well, I also do some, you know, modeling.
Сосын мен тағы бір сұрағым, ол ғалымның сұрағымен жалғасады. Осы мысалы бізде көп актрисалар түрк сериалдарынан Германиядан келеді. Германиядағы түрк арулары көбінегі осындай бір сары келеді. Неге? Yes. We know many actresses from Germany, Turkish actors from Germany, but they specifically have this feature in the skin, so bright. Can you explain why? Oh, because there's not too much sun, so we need to be bright to get the vitamin D out of the sun, even if there's so few hours of sun. That's why. Көп шыға бермейтін аймақтар десе де күннен D витамин алу үшін күннің астында көбірек болуға тырысамыз. But it's, you know, in 2016 I became a Turkish citizen, so all my family was German, but now it's Turkish and I'm so proud of that because I love Turkey and all Turk, you know, Turkish speaking countries like Kazakhstan. Күн жетпейді дейді ма сонда? 2016 жылы Түркияның азаматтығын алғаннан кейін Германиядан Түркияға бүкіл отбасымызбен көшіп келіп, мен қазір Түркияның азаматы ретінде өзімді мақтан тұтамын және осыны түрк тілдес елдермен ынтымақтастықта жаңа есіктердің ашылғанын өте қуанып отырмын. Мен қателесуім мүмкін, бірақ бағана мүлк жіберіп алдым ба? Қазақстанға келіп жатыр ғой бір арнайы жоба, мен осындай. Болашақта Қазақстаннан ұсыныстар түсіп жатса, иә? Түсуге телехикаяларға, фильмдерге бар ма ондайлар? Қабыл ала ма? So we know that you have a reason to visit, to be a host at the award, Nowruz award competition. But at the same time, if in the future there will be more offers to be an actor in acting in a films, in Kazakh films, series, would you be? I would love that. Would you be interested in it? Absolutely. When I came to Turkey, I didn't know Turkish at the beginning, and I played. You know, I learned the lines, so I would love to, you know, learn Kazakh language, stay here, and you know. Шыны керек, Түркияға келген кезде мен тіпті түрк тілін білген емеспін. Сол жерде үйреніп алып, мынандай жетістікке жеттім. Сондықтан қазақ тілінде болашақта үйреніп, бұнда да өнер көрсетем деп ойлаймын. Біздің қазақ тілі өте керемет тіл. Kazakh language, beautiful language. Негізі өнерден бөлек, актерлықтан бөлек қандай өнеріңіз бар? Ән айтасыз ба мысалы? Any hobbies you have apart from being an actress, maybe? Anything different? Single. Yes, I love to do sports like skiing, horse riding, tennis, dancing, and traveling. Atqa minu, tennis oynau. Tennis. Ülken tennis oynayma kadimge? Is it like a classic tennis or the ping pong? No, normal ping-pong. Tennis. Normal tennis. Normal tennis. Oh, kadim good. Bizim Rybakina'nı bile mi ken? Do you know our Rybakina? Our famous tennis player. No, Djokovic, Nadal. Do you know Djokovic, Nadal, Federer? You know them? But I heard that you have very good athletes, so this is great. Сіздердің мықты-мықты спортшыларыңыз бар екенін естігем, бірақ аттары есімде жоқ. Ән айтпайды ма сонда? Do you sing additionally or anything? I sing a little bit, yes, in movies. I have like a. Кішкене ән айтатын бар, бірақ ол эпизодтарда фильмге түскен кезде ғана. Жақсы. Тыңдап көрейік ма мүмкін? Can we sing a small part? Мен енді әнші ретінде. I'm a singer, so I want to sing. No. You will sing, and I can. Be your background singer. Сіз айтсаңыз, мен сүйемелдеп қосымша айтуға дайын. Өзіне қой жер, өзіне қайтар жер салды ғой. Өзіме қайтар жер салды. You get the responsibility back. Жоқ, біз сізді тыңдағымыз келіп тұр. Біз қайта берейік екеуі қалай дейсіз осы жақта. You sing like 2-3 lines and I try to... She can sing 2-3 lines. Алғашқы бір екі жолын айтсаңыз. Түркше айтып кетерсіз. Түркше. Қазір... İstersen yok, istersen yok. But not like in Kazakh, Kazakh. Kazakhsha. Kazakhsha. Közümden karası, kömlemden sonası. Bekleyde, eştege, haşe. Әңгімеге қосыла алмай отырып қой. Керемет! Браво! He was impressed by your talent. Анасының қызысың деп бастап кетеді. Жақсы, былай жасайықшы, мен бір қызығы, мен осы қанша жыл болды бұл телехикая.
әлем бойынша көрсетілгені анау великолепный век деген бар ғой. Қалай? Сулейман великолепный Сұлтан Сулейман ойнайтын. The movie Сулейман. Сол кезде мысалы Хюрем сарғыш келеді өзің сияқты. You look like Hürrem, just like bright skin color. Күн жетпейді деп айтты ғой бағана. Жоқ, енді мен айтайын дегенім, тағы да сол сериалдың жалғасы түсірілсе, өзіңді шақыруға болады екен мысалы, ұқсайды. If they will continue and add more series, would you be able to accept the offer of joining such great project? Actually, now in my new TV series from Tele to Digital, I'm playing Hasiki Sultan. So I'm playing the wife of the Sultan in the new series. Yeni жаңа серияларында мен Sultan'ның жұбайы. But a different character. А, бар екен. Жақсы. Бізге құралақан келмеген екен, бір сыйлықпен келген. Yes, I brought this. Yes, sir. Сол не екен деп қарап отырмыз ғой. We're looking at it and we're expecting you to. So I open it. No, you can open it. Oh no, they've wrapped it so many times. Let me see. Quickly. Орап кәдімгі апаларымыз сияқты. Әжелер сияқты. I've wrapped it so many times, so I brought you. Томас. Қандай көнді. Стамбулдан. Like a small East memory. Таксимнен алынған сияқты оны жер, иә? Сіздерге естелікке. Көп рахмет. О, рахмет, жақсы. And I'm waiting for you in Istanbul. Sizi bekleyeceğim İstanbul'da. Sizler de İstanbul'da kutuyorum. Ben geliyorum. Geliniz, görünüzler. Evet. Ya, biz de sizde əli talay kütüyemiz bu bağdarlamada. Evet. Ötkene altın vaxtınızda alıp oturgan şağırımız. Bırak biz Türkiye'de köp bulamız neyse. We hope to see you again. We travel a lot, especially to Turkey. Yeah. Türkiye'nin biz öte katı jaksı göremiz. Bizden Kazaklar olacaktı köp. Belek, Alanya'da, Antalya'da, İstanbul'da. Yerden kıyım jüverseniz, metan saatte düzgün istiyor var planşar. We also do business, bring some clothes, sell them. Okay, so we hope to see Kazakh people are very hospitable. Yes, you can join the project, any movie, series. That would be great. Maybe as a bad character again or the good character, we know. Жақсы, немесе жаман кейіпкер ретінде де ойнауға дайынмын. Болды, рахмет. Жақсы. 2, 3, бізде өздеріңіз көріп отқандай қонақта болған түркиялық актрисамыз Вильма Эллис. Сізге алғысымыз білдіреміз. Әлі де болса жалғастырамыз. Бізде тағы да кезекті қызық қонағымыз бар. Ол жарнамадан кейін ағайын. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Бәрекелді, тікелей эфирде ұйқым келмейді, біз жалғастырамыз. Қазір шығайын деп тұрған қонағымыз, ой, кезінде хиттердің хиті болған адам енді. Шамамен 15 жыл бұрын сен нәзік жүрегіңді өзің жылаттың. Мен жан жүрегімді әнмен жұбаттың. Жаным сәуле деп қосылып шырқамаған адам жоқ шығар, иә? Арай қанша айын бастап кетті. Сонымен қарсы алыңыздар, бәйтеректің басындағы сап-сары домалақ, андай дөу домалағы бар ғой, сол Ерлан Малай ағамыз. Қарсы алыңыздар. Hoş geldiniz. Yerim. Жылаттыңыздар ғой. Біраз болған сияқты өзіңізді тыңдамағаныңыз ба? Сағынып қалған шығар. Қазір ораза, той жоқ. Әннің бәрін пакетке салмайды. Шыны керек, көргенімізге қатты қуаныштымыз. Кезінде бір кісі айтып еді, аға сіз керісінше жас кезіңізде кәрі болыпсыз ғой деп. Керісінше қазір жас сияқтысыз, одан сайын жасарып кеттіңіз. Нұрсұлтан деп қойшы. Ши болса шиді сындырып тұр. Бәрі әдемі келіп тұр. Негізі мына әндермен біз кезінде енді мен мектепте оқығам ол кезде. Ғалым, сен де мектепте оқыдың ғой? Иә, иә. Талай дискотекалар, вечерлер. Мектептің мектебі тоқтамыз. Махаббатты бастан кешірдік қой талай. Бұл деген енді 30-дан асып кетті. Қазір жасымыз. Бірақ сіз әлі қартаймағансыз.
Қазір қалай болып отыр? Осы актерлік шеберлігіңізді білем, актер екеніңізді, театрдағы ол бөлек оны. Қазір мынау осы ән жағы қалай болып жатыр? Әндер бар ма? Жаңа мақсаттар, жобалар бар ма? Ән жағы дейсің бе? Ән жағын жігіттерден сұрау керек деп қойдым. Енді ән не дейді? Ғалым Нұрсұлтан Зарина бұйырған дейді ғой. Бұйырған ақырындап айтып жатырмыз. Бұйырғандарын жас композиторлар бар қазір шығып жатқан. Бұрын өзіміздің композиторлар бар. Соларға тапсырыс береміз. Солардан қайсынан әйтеуір қазіргі заманның айтып жүргенше қайсынан хит жасаймыз, ойбай, қайсынан деп жастармен қалыспай әйтеуір қайындай болса да бір жерден бір халықтың көңілінен шығатын хит әндерді жазсақ деген оймен іздену үстіндеміз. Басымызды тауға да тасқа да соғамыз. Ананы тыңдаймыз, мынаны тыңдаймыз, ана аранжировканы тыңдаймыз, ана звукты тыңдаймыз. Мынау болмайды, мынау болып жатыр. Мынаны былай стильде, ананың айту манерасы басқа екен. Оның бәрін тыңдап қалай істесек пе деп ойлаймын. Сонымен басқарудамын. Не қылып жатқан жоқпыз, ғалеке, Нұрсұлтан, Зарина, ұйықтап жатқан жоқпыз. Ұйқы келмей дұрыс келіпсізге. Бірақ енді қараңызшы, қазір жастардың талғамы өте мүлде басқа, иә? Қараңызшы, білмейсің, иә? Сіздер соны қалай енді меңгеріп жатсыздар? А сен қалай меңгердің? Ол ала салды әнді. Мен ала салдым. Зымыранды ала салдым. Зарина-ның кавер шоуында естідім, тыңдадым. Маған ұнады. Рахмет. Мен ойладым, оны сен ана әнді анандай стильде айту, мен шынымен ақ әннің өзін шынына қабер қылғасың. Иә, рахмет аға. Сондай бір әндерді көрсетпе деп жатырмыз. Енді не дейді? Қазірге сен халыққа керексің. Иә. Халық сені тойға, концертке, тағы басқа жерге шақырады. А сен сол үшін жұмыс істеуің керек, іздеуің керек, сол үшін сөйтіп жұмыс істе. Ерлан аға, қазір енді әннің танымал болуы TikTok, Instagram, қазір енді YouTube пен танылып кетеді ғой. Ал сіздердің кездеріңізде ондай қатты мүмкіндік болған жоқ. Бізде хит-тиви ғой. Жоуси байку. Қалайсың? Жалғыз хит-тиви көреді. Ойбай, бар ба, ана жерде. Хит-тиви 31-ші канал. Біз Астанада, олар Алматыда, пойызға отырып аламыз да, әндерімізді салып аламыз да қапқа. Андай кассетаға түсірген клипімізді алып аламыз да, флешке деген жоқ, поштаман бере салды деген жоқ, көтеріп аламыз да, барамыз. Бізде бүгін хабар енді арнасы. Иә, енді анау сұрап отыр ғой, қалай ол жерде қалай айландырдыңыздар, қалай елге танымал. Сонда Хит ТВ деген арнада біздің сол бір әніміз. Жоқ, есіңізде ме аға, андай кассеталар шығатын? О, әрине есімде. Ол барлық жерде сатылатын. Қазіргі шыққан жас әншілерге соны айтсаң күлетін шығар. Күлетін шығар. Енді қай заман аға, бұл не, қандай кассета деп. Сіздерді көріп өсті ғой барлық әнші. DVD бар. Иә, негізі DVD шықты, біз әлі кассетада. Бізде осы қазіргі жас әншілер айтады, о, мына кісілерді біз деген Дастан DVD-ден көретінбіз дейді. Иә, Дастан дейді ғой. Пиратский. Бүкіл пиратский Дастан DVD-ден. Оғалар көреді Дастан DVD-ден. Ерлан аға, Астана енді құрылып бастаған кезде, сіздер осы Астанадан құрылған бәйтерекпен бірге құрылған бәйтерек тобысыздар, иә? Жоқ, бәйтерек біздің кейін не қылды? Салынды, иә. Біз келдік, бұл жерде біз өнер академиясын бітіріп келгеннен кейін осы жерге дипломды қорғап осы жерде актер болып қалдық сол кезде. Одан кейін 4-5 жылдан кейін бәйтерек салынды. Ол бәйтерек салынды тұрда, сіздің бәйтеректер қайда? Қарина араласамыз. Біз Нұркен екеміз қазір бір театрда жұмыс істейміз. Білесіздер ғой, Қалибек Қуанышбай атындағы академиялық музыкалық драма театрымыз бар, үлкен салып берген, сол жерде жұмыс істейміз. Ал Сайлау деген жігіттің... Сайлау кеше өтіп кетті 19, иә? Сайлау деген жігіттің шықтарына кеше Сайлауды сайлап алды да, Ақтөбе деген қалаға қарай ауысып кетті. Қазір Ақтөбе деген Ақтөбеде үлкен драма театры бар, соның білдей бір директор. Қазір ол кісіні Сайлау демейміз. Сәке, Сайлау ғалымжанов істейміз. Енді театр дейікші, театрда сіздің көп деген образдарыңыз өте салмақты образдарды ойнайсыз ғой. Мемлекеттік сыйлықтар алған кезде, шыққан кезде мә анау елестетемейсің ғой, кезінде бәйтеректегі сахнада билет тұратын, немесе жайдарманда күлкіге қарқ болып отыратын азамат емес та, салмақты Құнанбайдың образын қалай ойнап шығасыз мысалы, иә? Жайдарман енді ол образдарға келген кезде біз енді жайдарманды, бәйтеректі біразға, бір айға, бір жарым айға ұмдатып тұрамыз. Оның бәрін басқа қапшыққа салып қоямыз да, үлкен образға дайындалған кезде оған көп алдыға Құнанбай туралы 4-5 кітап,
Kunanbay туралы көп деген ізденістерді қоямыз да, сонымен сол кітаппен, сол образбен ауырамыз. Анау болмай ма мысалы, қайсы жақынырақ сізге қазір? Қайсы сізге ұнайды, көңіліңіз жақын? Актерлық па сол Кунанбайдың образы? Немесе осы Бәйтерек сияқты? Жоқ, маған Нұрсұлтан ол жерде мен бөліп жармаймын. Бұл да бір өнер ғой. Эстрада болсын, театр болсын, бір өнер, бір ізденіс. Сондықтан ол да менің өзімнің ішімнен шыққан балам сияқты, екеуі де эстрадада образ жасауда Кунанбайдың көзінде. Ол жерде ізденесің, оған мысалға эстрададан шаршап кеткен кезде актерлық мамандығы маған көп көмектеседі. Көп кітаптар оқисың, көп ізденістер болады, көп сахнадағы. Мысалға кейбір әншілер сахнаға мысалға может айына бір рет шыға ма, екі рет, а мен айына мысалға жетісіне 2-3 рет сахнаға шығамын. Театрдың сахнасына 2-3 рет шығамын. Ал кейбір әншілер мүмкін бір айда бір рет шыға ма, үлкен сахнаға 3 айда бір рет шыға ма, а мен жетісіне 2-3 рет шығамын, үлкен сахнаға, үлкенге. Сондықтан айтып айтып. Мынандай ғой. Менің әкем болып ойнаған бір сериалда ойнағанбыз. Содан кейін ерекеңмен әзілімізде, әңгімемізде күш жарасады. Мынандай бір сұрақ қойғым келіп тұр да. Актерлар жаңа айтып отырсыз, Кунанбайдың образына ізденеміз, 4-5 кітап оқимыз деп. Мен актер таныс достарым бар, олар да шынымен ізденіп жүріп, шынымен сол күйіпке кіріп кетеді да. Анау премьерасын ойнағанша, одан кейіннен дейін де шыға алмай жүреді жаңа образда. Сізде мысалға сондай серьезный рольге кіріп кеткен кезде, кешке қарай тойға шақырғанда ханшайымды серьезно айтып тұрған кезде болған жоқ па? Енді ол кезде жағдай қиын болады. Сіздердегі мың бір тінбекесің. Ол кезде жағдай енді ханшайым ба, енді ол спектакль ойнағаннан кейін ханшайымды мен 2 сағаттан кейін айтамын ғой. Образдан шығып, гримді сүртіп, мен барасап шыға сап айтпаймын. Өйткені шынымен ақ ондай жерде қиындау болады. Қиындау болады. Образдан кейін шыға сап айту, мен ондай кезде кейбір кезде тойға да бармаймын ондай кезде ше. Кейбір кезде тойға да бармаймын. Қатты былай шақырып атса барамыз, ал ондай үлкен спектакльдер болып жатса, сонда серьезный бір үлкен спектакль болған кезде көбінесе ешкіммен араласуға, ешкіммен сөйлесуге, телефондарды блоктап тастауға тырысамын. Өзімен өзім образда болу керек. Бір күн ғой, бір ақ күн. Мысалға сағат 10-нан кешкі сағат 6-да басталса, 6-7-8 2 сағат спектакль жүреді. Соғанға дейін мен ешкіммен сөйлеспеуге тырысам. Барлық содан. Образға мешет етпеу керек қой ешкімге. Сондықтан біткеннен кейін, екі сағаттан кейін, бір жарым сағат емес. Тағы бір сұрақ бар. Не ғой? Біз жайдарман ойнап сіздің алдыңызда талай. Біз сіздерді көргенде алдарыңызда қалтырап дірілдеп. Ғалым, сен сіздің қасында кім еді? Данияр Ақылбек, Төребек команда. Енді сол кездерде сіздерді күлдіртіп отыру біз үшін бақыт болды. Шыны керек. Бірақ сол кезде біз сіздің күліп ататын образдарыңыз қандай керемет еді. Сол кезде андай қандай образбен келдіңіз дегенім ғой. Қатты күлетін едіңіз ғой басқасын. Бір экранға назар аударайық, қалай отырғаныңызды бір сол кездегі ол енді хит қой бұл. Сол кезден бір видео қатты қатты көрсеттіңдер мына мынау мен мысалға ғалекен ерлан аға келе алмай қалды, оның басы ауырып бүгінгі ойынға жюри бола ала алмайды. Енді бас ауырып отырады да мынадан ұрады да отырады. Халыққа қалай өтіп кетті. Сол кезде сіздің ерекше отыратын едіңіз басқа жюрилерге қараған кезде. Сіз әзілді қатты өтіп кеткен әзілге өйстіп басыңызды ұратын едіңіз. Неге? Сол неге еді? Сол жауабын таппай жүрмін әлі. Ғалекеше, неге үшін күлгенім өзімді білмеймін. Бірақ енді күлкі жағдайлар болды ғой. Мен енді аға, осының жауабын тауып алғанша біз бір жарнамаға өтіп кетейік. Сөйтейікші. Қиындап жүрмін ғой. Қатты қиналып кеттім ғой жауабын. Зарина, сен болмасаң келе эфирде ұйқым келмейді, сұхбатымыз жалғастырамыз. Аға, енді қараңызшы, бұрын жаңағы хитмендердің артынан қаншама қыздар жүгіретін, е? Енді білесіз ғой барлығы аа деп енді бір жерінен ұстап алғысы келіп өлеңдерін орындап. Бір жерінен деген бір түрлі. Ал сіз өзіңіз кімнің артынан жүгіріп жаңағы жарқ қылып алдыңыз? Бас не болды бағанағы? Не болды?
басырам депші, соны жарнамадан кейін білетін болып отырдық қой. Сол жаңа ұстап алған кім ұстап алды деді, соны бастан дұра кетін сияқты солай. Жауапты жалғастырып жүрсің. Жалғастырып жүрсің ба? Табалып, басқа ұрып, жеге ұратынбыз ғой. Жеке өміріңіз туралы айтып кетсең, сосын жалғастырамыз. Отбасыңыз туралы. Иә, әрине, отбасы, балалар. Иә, екі ұлым, екі немере. Шүкір. Бала шағамыз Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Қазақтар айтады көп, нені айтпайды дейді ғой. Сондықтан сондай ырымды ұстаймыз негізі. Көз тиеді деген сияқты. Аллаға шүкір, бала шағамыз бар. Толыққанды семья дейді ғой. Сондай. Бірақ оны көп жария етпейсіз, көп жарнамаламайсыз, салмайсыз деген сияқты. Бұл осы не тенденция, осы байқаймын. Әлеуметтік желіде өнерпаздар керісінше бір кездер бір сол тенденция үзілді де барлығы жариялай бастады, шығара бастады, бірақ қазір қайтадан сол тиіліп қалды. Не дейді бұл? Құпия болайын деп жатыр ғой. Жоқ, құпия емес. Мен өзім өз басым ондай нелерді көп жарнамалауға тырысамын да, өйткені мен ырымға кішкене сенемін ғой анау. Тіл көз дегенге сенесіз. Қазір енді мысалы актер болғаннан кейін түсінікті, театрда премьера образдар бар. Кино, сериалдардан сізді көп көріп жүрген жоқпын. Мен қателесуім мүмкін. Бұл мен ғана шығар, мүмкін сен күнде көретін шығарсың. Қателестіңіз. Иә, көп шығасыз ба? Продюсерлігіңіз де бар. Продюсерлік бар. Сол туралы айтыңызшы, қазір қандай жаңалықтар? Былтыр Алланың қалауымен бір Қазақстан телеарнасының тапсырысы бойынша Наурыз келді деген төрт сериалы комедиялық драма түсіргенбіз. Мен продюсер болдым. Одан кейін Қазақ фильмінің қолдауымен, кинофондтың қолдауымен сол жерде Данияр Саламат деген режиссер сценарийіміз бар, Кенжебек Шайхақов деген режиссер сценарийі бойынша Айқай және не? Екінші фильмнің аты қалай еді? Екінші фильмнің атын енді былай қойдық, былай қойдық. Қараш, Ермазам, мысалы сіздің қатарлас актерлар қазіргі таңда бір трэш рөлдер ойнап жүрді. Дулыған қараңызшы, анау сериалда білесіз ғой, Сержан Мұратаның рөліне, тағы біреулер бір маньяктың рөліне ойнап жүр. Көз үйренбеген образдарды жасап жүрді. Сізде сондай бір жоспарлар жоқ па? Жоспарлар бар. Негізі сол Сержан Мұратаның қасына Булаға мен шақырған, бірақ мен ғана кішкене мен орысша қазақша сөйлейді ғой. Мен кішкене орысша сөйлеуге өзім қарсымын да, қазақ телевидениесінде, қазақтың осында кино, осында телеарнасында кино өнерінде орысша қосып сөйлеуге өзім қарсы болып, содан кейін барған жоқ болатын. Өзім енді бармағанда ондайға көп маған келді, бірақ өзім кастинг жасамын. Бірақ сондай рөлдерге дайынсыз ғой негізі? Негізі дайынмын, енді біз актер болғаннан бәріне дайынбыз, ол орысшасы болсын, қазақшасы болсын. Енді жан жақты ағамыз. Иә, сондықтан өзімнің принципім болды да солай. Өйткені телеарналарда өзіміздің ұлттық осындай нелерді орысшаға ауыстырғым келмейді. Аға, жалпы негізі актерлардың айлығы аз. Көп. Қазір көбейді ма? Аз. Айтақтан мәселені көтерек та осы жерде. Мәселе былай, қалеке. Жылайды қазір оны айтатын болсам актерлардың бәрі. Жалпы енді актерлардың көбісінің табыс көзі, негізгі табыс көзі кино, сериал, той. Негізгі табыс көзі ауылға барып қой бағады, көбісі жылқы асырайды, қой асырайды деп әңгіме жиырасың. Сіздікі сондай ма? Сіздікі қандай? Жылқы сияқты ғой. Жылқы сияқты ғой. Жоқ, біз енді қара тойға шығамыз, осындай продюсерлігіміз бар, концерт жасаймыз. Ошым өнердің жанында ғой, өнердің ашеті бершетінде. Ошым түсінді, Құнанбайды әбден ойнап, мал жинап атқан болып тұр ғой. Ерлан Малаев. Енді қазақтан ондай ырым бар ғой, малды айтуға болмайды дейді. Ну, мен өзім Алматы облысы Шелек ауданы, қазір Еңбекшіқазы ауданы, сол жақтың тумасы боламын. Ол жақта Аллаға шүкір бар ғой, оны көп айтпай ақ қояйын. Дей тұрғанымен де айтпай ақ қояйын енді. Осындай бас жылқы деп бәрі. Осындай бас жылқы, Құнанбайдың жылқысы болмаса ұят қой енді. Анау театр демекші бір ой, осы сақты үнемі қойғым келеді. Мысалы, сіз актерсіз. Кейбір актерлар тек актердің театрдың осы айналасында жүреді. Мысалы, сіз ханшайым, мысалы, бәйтерек болып елге танылғасыз, білесіз. Сізді халық біледі, таниды. Менде бір қызық болған, баяғыда жоғары оқу орнына түскен кезде Алматыға, Мұхтар әуезов атындағы театрға барған кезде бір қойылым болып жатыр.
Ana aktörler bär mi teledirden körgem de? Yat bolmasın bağdarlamasından körgem, awuldun alt awzy 77 bärini körgem. Men bir kat kabıldayman, közüm yanday boldu. Ya yat bolmas, bireyler aytıp yat bolmasın da, ana bär tanıp otur, bireyler änçi. Mesela siz tiyatrda rol oynap jatkan kezde, körmeni közden körüp turmaysız ba? Baytelek dep turgandar. Körüp turgan aytadı go. Өзің рөл ойнап неге отырсың өзің? Мына байтерек деген шығын, актер болып кеткен бе деп. Жібереді құлақтан. Жерде деген. Енді оған сен қойсаңшы деп айтпайсың ғой. Айналайын қойсаңшы, спектакль ойнап отырып тұрып отырсың. Мысалы, үнсіздік болып тұрсың, Құланбайдың рөлінде ойланып тұрған кезде ана жақта біреу алыстар. Сен. Неше түрлі болады. Нұрсұлтан, неше түрлі болады. Бірақ енді сен оны естіп тұрып енді оны сен актер болғаннан кейін до конца алып шығуың керек аяғында. Мен негізінше көп естимін актерлардың арасында зеленый концерт деген болады екен. Сол туралы айтыңызшы аға. Қандай ең қызық бір оқиғасын айтып беріңізші. Зеленый концерт емес, зеленый спектакль. Иә. Өз не істегісі келеді соны істейді ма? Бір-біріне пастар жасайды сондай. Ол көп, көп, көп болады. Мысалға бір есіңізде. Біз енді гастрольге шығамыз актермен труппа 50-40 40 адам бірге бір жеті 10 күнде бірге боласың, уже шаршайсың. Ана жақта мысалы Атырауда, Ақтөбеде жүресің, шаршайсың 10 күн бір-біріңмен. И ең соңында соңғы неге? Соңғы спектакльге әдей комедийный спектакль болып қоямыз да. И сонан кейін бар Атырауда болсақ, сол Атыраудың сөздері бар ғой анау. Құлатты не, көшеше, көшеше, көшеше деп спектакльдегі ана сөздердің бәрі сондай мен жібереміз да зәт деп картоп жарат кесін ғой деп аға енді жігітке жеті өнер де аз дейді ғой енді сіз актерсіз әншісіз тағы жұрт білмейтін мүлдем қандай бір басқа бір қырыңыз бар мә менге самолет айдаймын ғой Жұрт білмейді. Зарина, оо деп. Зарина, оо деп. Енді қоп Франк. Франк кода, Франк кода. Оо да қой. Бұл шоу кейде көрінбей кетті. Шынымен енді басқа бір хобби, спорт мүмкін. Тайландқа қателеспей ме? Естеген. Енді әр адамның өзінің әр түрлі не ойнады. Мысалға, я бос кезде ойнайтынбыз. Бильярд, сол ғалым не ойнайды мен соны ойнаймын мен квн ойнаймын мен де квн ойнауға бірге шақырады ғой ойнады ғой неше түрлі сол тағы сұрақ бар ма жоқ анау сіздің енді бекер сұрап отырған жоқ сияқты зарина домбырада гитарада бір келген екенәнжіп әңгімелесіп отырмыз бір ән тыңдайық жақсы бір қырларыңыз бар ән айтпайтын енді бір ауыз ән айтпайтын қазақ жоқ иә дұрыс дұрыс Ән айтамыз ба? Я дейсіз дәрі. Я да. Гитара бар ма? Сізге қосылам. Жаңа жігіттерім бірге айта берейін. Жақсы. Давайте. Рұқсат ма? Рұқсат біз тыңдайық. Я әрине рұқсат аға. Нұреке. 100%. Зарина жетпей жасам көмектесіп бер. Біз бір бірімізді сатпаймыз ғой әншілер. Ал кеттік. Жігіттер. Ал. Al. Şemşe. Ben Kerim Eden. Özün min arasta, boyunda tarasta, jaynağan gülde kurbum sen, şağada tordum sen. Жаз еді күн күнге қайдасың бұл күнде сені іздеп арманым сыр бойын шарладым сені іздеп арманым сыр бойын шарладым кете ме осылай әніміз Аяулы жаным сен едің көрсем деп келемін жаз еді күн күнге қайдасың бұл күнде сені деп арманым достар сәл қазір жарнама жарнамадан кейін ерлан ағамен күшті ойын ойнаймыз деп қалмаңдар ма Charlatan
Хабар теле арасында уйқум келмейді. Уйқум келмейді. Тікелей эфирде уйқум келмейді. Түннің ортасында уйқысы келмей, ойын ойнайын деп тұрған біздің Ерлан ағамыз қазір не ойын деп таң қалып тұрған шығарсыздар. Түннің ішінде автомат не істеп? Атсамыз қазір. Иә. Негізі Ерлан аға 2 жыл әскерлік борыш әскерде әскери борышын өтеген кісі. Әскерде жүріп, негізі мен осы әскери болсам дегенде арманы болған екен бұрын. Болмаған ба әлде? Болған, болған. Болған, иә. Енді ойын өзіңіз көріп тұрғанда, мына жерде қандай әскери борышын өтеген кісі екен көріп, сынайын деп тұр қой, короче. Енді мына жерде автоматтың атын білетін шығарсыз. Автомат қой, автоматтың аты. Автоматтың аты. Автоматтың аты, автомат. Автомат, иә. Жақсы, Калашников емес, иә? Автомат, Калашников. Фамилиясы қой? Не болады ба? Автомат, иә. Ака? Ака ғой? Ака ғой? Аке. Ака, сіз қайда болғансыз? Пошта армияда болғансыз ба? Армияда болған, иә. Ал енді қатардағы жауынгер Малаев. Дөл, тік тұр, деп приказ беріп жүрсің. Мына қанша жыл болды? Иә, 10-15-20 секундтың ішінде шашып тастау керек болып тұр негізі. Енді сізге енді уақыт таймер қоймаймыз. Қалеке 20 секунд қиын болады. Қиын бола ма? Онда ән айтып отырып, бір қайырмада бір қайырып тастауға болады шығар мүмкін. Бір қайырма айтып отырып қайырып тастауға болады. Қалай болады? Қалай істесе мен барып өлең айтайын, сен мына автоматты өзің шеше берсің. Ойбай, мен армияда болмаған ғой. Болған жоқ. Біз деген ойыншық автоматты ғана көрдік қой. Шын автоматтан қорқып тұрмын мен. Так. Ал, бастаймыз ба? Шын ғой. Бір, абайлаңдар. 2 3 Бірінші магазин шешіп жатыр. Магазиндегі шаруалар шешіп алса болды ғой негізі. Біреусі бар. Бірінші атып тексеріп көре алмайсыздар, шамалдан атылып кетпейік. Біздің операторлар кетіп қалмас. Опа! Дауысы қалды, қорқынышты. Алғашқы әскери дайындық есіме түсіп кетті ғой енді. Міне. Білет екенсің ғой. 3 секунд өтті десең. Ай, бәрекелді. Шашып тастадық. Дұрыс, иә? Тамаша, қошеметтеріңіз. Неше секунд болды енді премьер? Енді қалай? 1,5 минутта шығып тұрады. Енді қалай жинаймын? Қалай жинаймын шығып? Жинайды, жинайсыңдар ғой, жинаңдар. Жинай аласың ба? Бұл сен ойланып тұр ғой. Көрейік па? Иә, еске түсіп шашылғандар жиналатын шығар енді. Қолай болған деген бағдарлама. Жақсы, кеттік па? Кеттік. Кеттік. Бірінші оны алған жоқсыз ғой. Ең соңғы. Аха. Бәрі есімде. Зарина, сен осы кезде әскерденге хаттарды оқып отқан боласың, студияға жіберген. Баяғыда әріптесі Динара Құлбаева есімде ма? Бәрекелді. Негізі өтірік істей алмай жатқан сияқты болып жатқан сияқты. Негізі ақотаға барып жүрсің, қозғалыстар ғой мынау. Қараса қаса. Ойбай, қорқынышты. Бәрекелді. Бәрекелді. Мынау енді. Ұмытпаппын. Ұмытпаппын. Әскер айтпақшы, әскерді бастап кетті да ғалым. Керемет, әскер туралы айтайықшы. Әскерді не істедіңіз кәдімгідей? Қызметсіз қатады десе, бірнекелерің бар ма? Гранат бар. Шашқаннан бұрын ше, тезірек жинадыңыз негізі. Шашудан бұрын тезірек жинадыңыз. Гранат бірнекелер бұрын ба тағы да шаш. Қолым үйреніп қалып кел. Енді Ерлан аға жинау керек енді басын ше. Болған шығарып сақтаға. Нұрлан мен Мұрат оралып жатыр ғой, иә, сақтаға. Иә. Дәл солай осылай жиналыңыздар енді. Бұйырса. Болды. Так, әскерде қандай сарбаз болдыңыз? Осындай сұрақ. Мықты ғой. Қай жерде қызмет жасадыңыз? Қай қалада? Кім болып? Мысалға. Ән айттыңыз ба, не істедіңіз? Мысалға мен мықты болып әскерде, ой, мен таяқ жемедім десем, ұят болады. Иә. Телевизорда көріп отырғанда, қойшы дейді да. Әрине таяқ жеді. Ерлан аға таяқ жеген. Ерлан аға таяқ жеді. Осындай ақпарат көздерінен таяқ жеді. Содан кейін таяқ жегіздік қой. Иә, иә. Ол кезде біз деген қазіргі қазақстандық әскер емес. Ол кезде біз деген анау айтайын ба, айтпай ақ қояйын ба? Кеңес заманында болдыңыз. Кеңес заманында әскерде қызмет болдық. Мен неде болдым?
Красноярск, Новосибирск. Сибирский военный округ, ты да, буквально Сибирь дарала такое. Ага, енді сізді әскерде күтіп, хат жазып жүрген қыздар болды ма? Көп болды ғой. Ой, давай. Оқпайтын біразында, өрте салатын. Ол кезде хаттар болды, қазір кесемес емес. Үш бұрышты, төрт бұрышты. Көп болды деймін. Көп. Баяғыда ақпайтын. Жоқ, қат көп емес. Қазір енді әскерден қашып жүрген жастарға не айтасыз? Қаша берсін деген келді. Әскери кафедрадан бітірдім. Жоқ, сендерді ертең алып кету керек, сенің курсыңды алып кету керек. Мен лейтенант қатарсыз барсына, бұларды жібер керек. Жақсы, Ерлан аға, сізге көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, өздеріңіз көрдіңіздер. Бүгін біз бір сағынышымызды бастық. Енді біреулерге Ерлан мырза шынында кезінде бір DVD-дағы әндермен қатып кетсе, бірақ қазіргі таңда шығармашылығымен де айналысып қызығып жүргендер бар. Ол бейтаныс емес деп ойлаймын. Сондықтан біз тағы да бәйтерек тобына хит әндерді күтеміз. Бұрынғы әндерін қайтып жаңғыртып, жаңа нұсқада шығарсын деген де ой бар. Сериал, кино, театрдағы премьера бәріне күтеміз. Ең бастысы осылай қартаймай жүре беріңіз. Ауырмаңыз, сырқаттанбаңыз. Аман болыңыз аға әр уақытта. Жұмысыңыз алға жүре берсін. Айтпай тұрсаң ғой, айтпай тұрсаң. Сайламалай болды біздер бүгін қонақтар. Рахмет сізге. Әулеттің соңғы сәттерінде сіздерге бірге болған. Нұрсұлтан Құрман. Жоқ, біз қоштаспаймыз әлі. Рахмет сізге. Я бой, бой, бой. Біз өздеріңіз білетіндей, құрметті көрермен, бағдарламамыздың басында айтқанымыздай, біз сағат 12 болған шақта жақындарыңызды бірінші болып хабар арнасы келді. Қымбат қой бұл эфирдің бағасы деген сұмдық. Тікелей эфирде құттықтау мүмкіндіктеріңіз бар дегеннен сол бір мүмкіндікті жібермеген біздің көрерменіміз бар екен. Олай болса, сіздер үшін арнайы құттықтау, бірінші құттықтау біздегі, қателеспесем, кім құттықтайды, кімді құттықтайды? Бізге редакторлар айтып өтсеңіздер, ледке қарайық. 2-1, кеттік. Қалым балам, бүгін келіп жеткен туған күнің құтты болсын. Денің саулық, басыңа амандық. Мамаңды құттықтағанша. Кәсібіңе береке берсін. Әумин. Жұмысыңда абыройлы бол. Әсия екеуің, көрінген балдарыңның қызығын көр. Дендерің сау болсын. Бақытты болыңдар. Әумин. Туған күнің құтты болсын. Өздерің жақсы тілектеймін. Ауырма. Папа, туған күнімен. Папа, туған күнімен. Құтты болсын, мейрамы. Жан. Мейрамы. Мама, оқынасына. Бүгін құттықтады. Үйіндегі кішкентайлар құттықтады. Біз де құттықтаймыз. Қалым, туған күнімен. Бақытты бол, ауырма. Осылай эфирде күліп ойнап жүре берейікші. Бақытты болшы, ең басты. Шығармашылық табыстар. Кәсіппен айналыспасын. Кәсібің дөңгілене берсін. Әумин, рахмет. Бала шағаң аман болсын. Қасындағы жарың аман болсын. Әумин, рахмет. Тек қана табыстар жұмыста алға. Әріптестер, рахмет сіздерге. Эмоция. Күтпей қалдым мен вообще. Негізімен өз осы туған күнімді қатты күткен жоқ едім. 33-ке толып жатыр. 33-ке толып жатырмын, бірақ енді андай жұмыс көп кетті ғой енді қазір. Сол қарбаластың кезінде бір туған күнге мида уақыт жоқ еді, бірақ енді мынау өте бір жақсы тосын сый болды, рахмет. Әріптестер, көп-көп рахмет. Анаңды көрген кезде қалай болды? Иә, бір түрлі болып қалды. Ол кісі қазір Астанада ма әлде? Жоқ, ауылда, ауылда. Аралда, иә? Иә, ауылдан. Мама, хит дейсің ғой. Иә, мама эфирде. Туған күнің менен, туған күнің менен, туған күнің мен ғалым, туған күнің мен. Бүгін сіздер үшін қызмет жасаған және туған күнін сағат 12-де біздің хабар арнасының эфирінде ұйқым келмейді қарсы алған Ғалым Махамбетов, Зарина Омарова және де Централ Бэнк. Және Нұрсұлтан Құрбан. Құттықтап тұрсаңыздар да болады сіздерде күнделікті. Қайырлы түн! Құттықтап тұрасыздар.
қалып, соңында жыл мен айқалар. Ақ тілекпенен басыңа бақып байланар. Қошақ толып көлге, жақындар мен бірге, әр жыл сайын ай тойланар. Қызық сауық сайран, көңіл шатмас бейрам, мерекеге бұл күн айналар. Бүгін, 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 сенің туған күнің, зор денсаулық тілеймін, бақыт өмір сүргін, жаныңда болсын деймін, ашар көңіл сырым жан серігі. Бүгін, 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 сенің туған күнің, алып болсын атанған, тату еткен ғұмыр, әр күніңе жаратқан, түсін шуақ нұрын, ойна. Кем қалып маған деп ағамызды туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Бүгін, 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 сенің туған күнің, зор денсаулық тілеймін, бақыт өмір сүргін, жаныңда болсын деймін, ажар көңіл сырым жан серігім.